Қарағандыдағы ым-ішара халық театрының артистері республика күніне орай ерекше қойылым әзірледі. 40 жыл бойы көрермендер көңілінен шығып жүрген олар бұл күнге зор дайындықпен келді. Көрермен қошеметін ести алмаса да жүрекпен сезінетін жандар жаңа қойылымды жарты жыл бойы дайындапты. Есту қабілеті нашар жандардың өнері жайлы Дәуренбек Бағдәулетұлы айтып берсін. Сахна сырта, қойылым алдындағы соңғы дайындық. Режиссерде, әртістерде, хореографтарда жанын қоярға жер таппай жүр. Бүгін көрермен башқұрттардың белгілі драматургы Флорид Буляковтың күйеуге шыққан кемпірлер пьесасын тамашалайды. Бұл тағдыры таласқа түскен жандардың өмірінен алынған қойылым. Сцена для наших неслышащих. Есту қабілеті нашар жандар үшін сахна кәдімгі мектеп сияқты. Олар мұнда көрермен қошеметіне бөленіп, өмірге қажет екендерін сезінеді. Өздері ести алмағандықтан ең болмаса көрермендердің құштарын сезсе дейміз. Мұның ерекшелігі де, қиындығы да осында. Айгүл Түсіпова театрдың ең тәжірибелі әртістерінің бірі. Алғаш іргесі құрылғалы бері сахнада жүр. Бүгін ол тұрмысқа шығуға ниетті 4 кәрі қыздың бірінің рөлін сомдайды. Маған барлық рөл ұнайды. Жағымды да, жағымсыз кейіпкерлерді де сомдай беремін. Мен сомдайтын жанның мінезі қаншалықты ауыр болса, оны сахнада алып шығу маған соншалықты жеңіл. Театр 1964 жылы шағын үйірме ретінде басталған. Ол кезде бір ғана қойылым бар еді. Ал 1985 жылы халық театры атағы берілді. Мұнда кәсіби әртіс жоқ, бәрі де әуесқой. Қазір 3 театр жұмыс істейді, бір үлгілі өнер студиясы жұмыс істейді. Олардың бәрінде 15-20-дан кісілер бар. Біз енді өзімізде бірінші көрсетіп алайық, сосын әрі қарай тағы да көрсетеміз деген ойымыз бар бұл спектакльді. Оның үстіне бізде мына жерде балалармен көп жұмыс істейміз, фестивальдарға, конкурстарға шығып тұрамыз. Жаңа айттым ғой, бұлар ым-ішара дейді, мынау ыммен айтатын өлең, ыммен жаңа театрымызда солай. Сижу, будто посередь поля на стажке сена. Өздерінің ерекшеліктеріне сай мұндағы әртістер әр қойылымға кемі жарты жыл дайындалады. Есесіне әр қойылымда асыға күтетін тұрақты көрермендері бар. Облыста бүгінгі күні есту қабілеті нашар 3000-нан астам адам өмір сүреді. Оның көбі театр өмірімен жақсы таныс. Айтпақшы, шығармашылық топ шетелдерге де шығып, өнерлерін паш етіп тұрады. Дәуренбек Бағдәулетұлы, Сайрана Қамбаев, Зарина Сұлпықар, Қарағанды, Хабар 24.